Дастарханымыздан нан өзірмесе, көңілімізден ән кетпейді. Армысыздар, бұл асырқау бағдарламасы. Еліміздегі азық-түлік саласы туралы ең дәмді әрі пайдалы бағдарлама. Табысы көлдей хан балығы. Жүгері үлпіктерін өзімізде өндіреміз. Біздің көрме Экспадағы жасыл агробизнес. Асыл тұқымды шаруашылық мәртебесін қалай алуға болады. Тәтті мереке. Алматыда балмұздақ фестивалі өтті. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро Қаржы ұлттық компаниясы. Фермер өркендесе ел гүлден өт. Не ексең, соны орасың. Қазагро Қаржы. 15 жылдан бері аграрлы сектордың жауапты кезеңі. Көктемгі егіс науқанын қаржыландырып келеді. Біз көрсеткен қолдаудың арқасында отандық фермерлер мыңдаған егіс кешендерін, тракторлар мен өзге де қажетті техникалар сатып алды. Қазагроқаржы. Әр қазақстандыққа қамқор. Соңғы жылдары сауда орындарына жергілікті әр алуан балық түрлерін сатып алуға болады, және олардың бағасы да қолжетімді. Мұның себебін балық өсіру отандық агробизнестің басым бағыттарының біріне айнала бастағанымен түсіндіруге болады. Алматы облысы Қарасай ауданында жұмыс істеп жатқан Нұрлытау балық шаруашылығы 8 жыл ішінде өңірдегі балық өсіретін ең ірі кәсіпорынға айналған. Қазір мұнда жылына 40 тоннаға жуық балық өндіріледі. 9 бассейн тұр, сол 9 бассейннің бәрін 100 мың балықпен толтырамыз деген ой. Ол ертеңгі еліміздің осы Алматы қаласы, Алматы облысы жоқты басқа облыстарға өзіміздің өсірген балықтарымызды тарата аламыз. Әр дастарханға осы балықты жеткізуге тұрысып жұмыс істеуіміз керек. Шаруашылық хан балығын уылдырықтан өсіріп шығарады. Уылдырықтар арнайы Европадан алып келеді. Балық уылдырықтан жетіліп 250-300 грамм, яғни тауарлық салмаққа жеткенше 8 ай арнайы тоғанда өсіріледі. Личинка дейді, балыққа айланатын кезінің өзі 25 күндей уақыт алады. Одан ары қарай товарный балық дейміз, тауарлық балық 250-300 граммға дейін 10 айдан 1 жылдың шамасында уақыт кетеді. Енді қазір 2 циклды қоссақ деп ойдамыз. Кез келген өндіруші үшін істің пайдалылығымен қатар оның коммерциялық жағы да өте маңызды. Қазақстанда экологиялық таза өңірлерде тау сағасында өндірілген мұндай өнімдерге деген сұраныс өте жоғары. Мына су қоймасында қазіргі таңда 250 текше метр су бар. Осы судың ішінде 5 тоннаға жуық балық жүзіп жүр. Олардың әр қайсының салмағы 500 граммнан 1 килограммға дейін тартады. Қазір біз біреусін ұстап көреміз. Күнделікті мұнда 300 дана балық аулауға болады. Біз дайындап бере аламыз, жеткізіп беруге де болады. Алам дегендерге біз апарып бере аламыз. Бақтақ немесе қан балығы айрықша күтімді, тазалықты талап етеді. Тамақты да талғап жейді. Аса өсімтал, тез салмақ жинайды. Әр 2 сағат сайын жем жейтін балық тау сағасындағы таза суда кішкентай шабақтан 2-3 есе ірі балыққа дейін өсіп жетіледі. Балықтың тез өсуі, тез өсуі де балықтың салмақ алуы өзінің кормына байланысты. Сол кормды да Дания елінен, Польшадан алып отырмыз. Мұнда бір балыққа секундына 1,5 текше метр таза су керек. Тазалықты жаны сүйетін балықтың тоғанын апта сайын тазалап тұру керек. 7 күннің ішінде ана бассейн, мына бассейнге салып, екі жаққа ауыстырып отырамыз балықты. Оның несіне салмағында біліп отырамыз. Ауыстырған кезде өлшеп саламыз. Ақуызға сабай балық сонымен бірге дәрумендер мен микроэлементтердің амин қышқылдарының қайнар көзі. Балық ағзаға тез сіңімді азық. Ал қан балығын небәрі 7-8 минутта пісіруге болады. Жаңа уланған бақтақты жергілікті аспаздар ерекше дәмді ғып бізге қуырып берді. Мінекей бағана біздің ұстаған балығымыз да дайын болған екен. Қазір жеп дәмін көрейік. Астарыңыз дәмді болсын. Көшедегі кептелістен жұмысқа кешігіп қалмауды уайымдайтын қала халқының таңғаз дайындауға уақыты бола бермейді. Мұндайда тез әзірленетін, әрі қуаты мол ас қажет. Ақшта кең таралған жүгері үлпектері бізде де оқушылармен бірге ересектердің оразасына шатын тағамына айналды. 3 жылдан бері мұндай өнім өзімізде де жасалуда.
Жүгерліктерін өндіретін еліміздегі бірегей кәсіпорын Бесағашалын орналасқан зауыт импорт алмастыру мақсатында ашылған. Әйтпесе ішкі нарыққа қажетті жүгерліктерінің дені Ресейдің әкелінетін еді. Сөйтіп кәсіпкер нарықтың сегментін дәл басып, жүгерді әзірленетін қытырлат аяқша өндірісін жолға қойды. Цехта тәулігіне 150 келіге дейін 12 түрлі өнім өндіруге мүмкіндік беретін озық жел орнатылған. Жүгері үлпектері тәтті болып келеді. Оған қант ұнтағы, табиғи апельсин майы мен табиғи ірімшік ұнтағы қосылады. Таңғы асқа арналған үлпек тәтті және тәтті емес болып бөлінеді. Бұған қоса бізде шоколадты тәтті шарлар мен жұлдызша түріндегі өнім бар. Таңғы ас ретінде таптырмас жүгері үлпектерін өндіру 3 саттан тұрады. Әуелі диірменде жүгерін тартылады. Сосын түрлі формадағы жүгері экструзия дұрысын өтеді, яғни пісіріледі. Ең соңында жартылай дайын өнімге сироп жағылып кептіріледі де түрлі қораптарға салынады. Тәтті қытырлақтың басты компоненті жүгері Жетісу жерінде өсіріледі десек те, сол шикізаттың барлығы бірдей өндіріске жарай бермейді екен. Бізге керегі жүгердегі майлығы төмен болу керек. А біздегі негізгі өсірілетін жүгері не майлығы жоғары. 4,5-5% дейін жетеді майлығы. Сонысы бізге онша жақсы емес, бірақ соның өзінде біз сепаратордан өткізіп, сонымен жұмыс істейміз. Бұл мәселе шешу үшін кәсіп иесі кейбір фермерлерге тапсырыс беріп, қажет сорттарын алдырып отырған. Енді бірінің тұқымын әперіп, былтыр күзде өнімін есептескен көрінеді. Соған сәйкес қазір өндірісте тоқтаусыз жұмыс істеуге көшкен. Бұған біріншіден Қазақстан халқының мұндай тағамға біртіндеп үйренісу сеп болса, екіншіден девальвациядан кейінгі импорт өнімдерінің азаюы әсер еткен. Әйтсе де зауыт директоры өндірістегі басқа да басты қиындықтары барын айтады. Мен ойымша Қазақстан өндірушілері үшін бізге қиыны өндірістің өзі емес. Электр тоғын жеткізу, газды жеткізу, суды жеткізу, канализацияны жасау, олар жасау өте қымбат. Олар жасау өндірісті жасаудан да қымбат. Сондықтан осы үкімет жалпы салық жағынан біраз нәрсені істеп жатыр, бірақ осы нәрсеге де назар аударса деп ойлаймын. Табиғи таза, консерванттан ада әрі ағзаға сіңімді жеңіл тағамның бағасы шетелдік өнімге қарағанда екі сарзан. Толық қуатына шықса, өндіріс ішкі нарық сұранысының 20% жабылады. Бірақ қазір небәрі 5% ғана өтіп отыр. Болашақта бұл көлемнің өсетіні анық. Себебі бұрын құрғақ таңғас өндірісі отандық агробизнес үшін жаңа дүние саналса, қазір еліміздің солтүстігінде тағы бір осындай кәсіпорын пайда болған екен. Биылғы жаз Қазақстан үшін экспо көрмесінің аясында өтіп жатыр деуге болады. Ең алғаш экспо көрмесі бір ғасырдан астам уақыт бұрын Лондонда ашылған. Дәл сол кезде көрмеге келушілер дүние жүзіндегі тұңғыш телефонды көрген еді. Жасыл экономика және қуат ұранымен өтіп жатқан Астанадағы экспо көрмесінде де көпшілікке ұсынылатын жаңалықтар жетерлік. Және солардың бір қатарын Қазагро ұлттық холдингінің павильонынан байқап қайтқан тілшіміз әңгімелейді. Болашақтың қуаты ұранымен өтіп жатқан Астанадағы экспо 2017 көрмесіне келушілер баламалы қуат көздерінің түрлерімен бірге органикалық ауыл шаруашылығының жетістіктерімен және қуат үнемдеуші технологиялармен танысалады. Мұның бәрін Қазагро ұлттық холдингінің павильонынан көруге болады. Аграрлық ұлттық холдинг көрменің жайғына қатысушысы ғана емес, шараның демеушілерінің бірі. Компанияның павильонында суреттер, кескіндемелер және виртуалды шынайылық көзілдіріктерінің көмегімен Қазақстанның органикалық ауыл шаруашылығын дамытудағы әлеуеті, экологиялық таза азық-түлік өндірудегі мүмкіндіктері және жасыл технологияларды қолдана отырып, жүзеге асырып жатқан жобалары жайлы мәліметтермен танысуға болады. Біз органикалық ауыл шаруашылығы аясында қолға алынған жобаларымызбен таныстырғымыз келеді. Қазір органикалық таза өнім өндіру Қазақстан ғана емес, әлем үшін басым бағытқа айналған. Сондықтан көрмеге келген шетелдіктерге және Қазақстан азаматтарына елімізде де органикалық өндірістің қалыптасқанын көрсеткіміз келеді. Бұл орайда Қазагро ұлттық холдингінің еншілес компаниясы Қазагро Қаржы техника және технология лизингі бағдарламасында ең озық құрал жабдықты елге әкелуді мақсат етеді. Мәселен, жылыжай кешендері үшін тамшылатып суғару және кері осмос секілді ресурс үнемдеуші технологиялар ұсынылады. Кері осмос дегеніміз суды және минералды заттарды үнемдеуге мүмкіндік беретін су тазартатын заманауи сүзгі. Одан бөлек Қазагро Қаржы Шалғайдағы фермерлерді күн мен желден қуат алатын мобильді генераторлармен қамтамасыз ету бағдарламасын
жүзеге асыруда. Бұл жасыл қуат немесе жасыл экономика алғышарттарының бірі. Қазір бірқатар шаруашылықтар мен мал өсіру кешендері жел және күн генераторларын пайдаланады. Мәселен, су тапшы жерлерде жел қуатмен істейтін генератор көмегімен су тартып шығарады. Бұл өз кезегінде су тапшы аймақтарда мал шаруашылығын дамытуға үлкен серпін береді. Қазагро холдингінің павильонындағы мынандай виртуалды көзілдірікті киіп, елдегі Қазагро қаржының қолдауымен салынған ірі жасыл кәсіпорындарға саяхат жасауға болады. Солардың бірі 12 гектар аумаққа гидропоника әдісімен қияр және қызанақ егетін Бирби АПК жылыжай кешені. Қазагро қаржының қолдауымен былтыр жұмысын бастаған жылыжай Алматы қаласын балғын көкөніспен қамтамасыз етеді. Одан әрі күркетауық етін экспорттауға көшкен Ордабасы құс фабрикасын, балаларға арналған сүт тағамдарын әзірлейтін Амеран сүт фермасымен зауытын және құрғақ бие сүтін саумал ұнтағын дайындайтын дүние жүзіндегі ең ірі зауытты көруге болады. Бұл жобалардың бәрі Экспо 2017 халықаралық көрмесінің басты тақырыбымен тығыз байланысып жатыр. Холдинг өкілдерінің айтуынша, павильонға келушілердің, әсіресе шетелдіктердің қарасы өте көп көрінеді. Шетелден келген қонақтар павильонымызбен танысқан соң, Қазақстанның ауыл шаруашылығы және азық-түлік өндірісі туралы жақсы пікір қалыптастырады. Олар өз көздерімен Қазақстанда ауыл шаруашылығының дамып жатқанын және табиғи экологиялық өнім өндіруге бағдарланған жаңа технологиялардың қолданылатынын көреді. Бұдан бөлек, Экспо 2017 көрмесінің аясында Қазагро павильоны бизнес кездесулер мен келіссөздер алаңына дайындалған. Холдингтің еншілес компаниялары көрмедегі форумдар мен дөңгелек үстелдерге, кездесулерге белсене қатысады. Балапанды күзде санайды демекші, Қазагро өкілдері көрмедегі жетістіктерін 42-ке қарай баяндамақшы. Әзірге түсім жаман болмайтын секілді. Мал басын асылдандыру үшін шетелден асыл тұқымды мал әкелу жеткіліксіз. Мал басының тұқымын жақсартумен айналысатын шаруашылықтарды көбейтіп, оларға жүйелі мемлекеттік қолдау жасаудың тетіктерін қалыптастыру керек. Мұны түсінген отандық кәсіпкерлер соңғы кездері ғалымдармен бірігіп, асыл тұқымды шаруашылық мәртебесін тағайындау және ондай шаруашылықтарды есепке алу жұмысын бастаған болатын. Қой басын асылдандыру үшін 2016 жылы құрылған Республикалық қой шаруашылығы палатасы шопан ата түлігін көбейтудің кешенді бағдарламасын әзірлеген. Бағдарламаның аясында мамандардан құралған арнайы топ асыл тұқымды шаруашылық мәртебесінен дәмелі серіктестіктерді тексереді. Жуырда білікті мамандардан құралған арнайы комиссия Алматы облысының Жамбыл ауданындағы шаруа қожалықтарының біріне ат басын тіреп, малды сұрыптаудан өткізді. Сапқоз тараған жылдан бастап, бұл қойды мен аренде қалдым. 2005-ке шейін арендеде жүрдім, 2005-тен 2009-ға шейін институтта қайтадан институт көтті болма. 2009-дан бастап өзім жекеше шаруашылығымен айналысып жүрмін. Қойды сұрыптау кезінде дене бітімі мен сыртқы пішініне баса мән беріледі. Ғалымдар мал тұқымын бағалау үшін бас, мойын, шоқтық, кеуде, арқа, бел, бөксе, аяқ, желін сынды көптеген мүшелеріне жеке-жеке тоқталды. Алынған өлшемдер талапқа сай болған жағдайда қойға асыл тұқымды мал дәрежесі беріледі. Бұл шаруалар үшін субсидия алуға жол ашады. Асыл тұқымды қойлардың саулықтың басына 2,5 мың теңгеден беріледі. Жай шаруалығы 1,5 мың теңгеден беріледі. Асыл тұқымды сақты сатып алсаңыздар, оған 18 айға шейін, онда 8 мың теңге беріледі. Қошқар алатын болса, сатып алатын болсаңыз, ол кезде қошқарға 20 мың теңге субсидия беріледі. Асыл тұқымды мал дәрежесіне ие болған қожалықтарының әр қойы ақпараттық сараптамалық жүйеде тіркелуі шарт. Онда құлағындағы сырғасынан бастап, қандай қошқардан қашқаны, қашан төлдегені, жүнінің сапасы секілді көптеген мәліметтер жинақталуы тиіс. Ал шаруа қойына субсидия алған қожалықтарға тиісті талап белгіленген. Бірінші талабы асыл тұқымды болу үшін ол қолдан рухтандыру болу керек. Екіншіден, қошқарлар элитамен бірінші класс болу керек. Әр шаруашылықта өзінің маманы, мал дәрігері мен зоотехник болу керек.
Бағалау талаптары әр қой тұқым үшін әр түрлі. Мәселен, бүгін сұрыптаудан өтіп жатқан жартылай бияз жүнді қой тұқымы саулықтарының салмағы 70 келіге дейін жетуі мүмкін. Бірақ 58 келіден кем болмауы керек. Қозыларының салмағы 4 айлығында 28-35 келіден төмен болса, асыл тұқымды төл тізімінен сызылады. Сондай-ақ жүн бағытындағы мал тұқымы болғандықтан жүн сапасына да ерекше мән беріледі. Бізде биязы жүнді екеу біркелкі, екеуінің сапасы бірдей деп айтуға болады. Мысалы 64-60 58-ші сапа болса, олар бір текті жүнге жатады. Сондықтан бұл қойлардың жүндерін бар толық біркелкі жүнге келіп тұр. Бұған дейін үкімет тек биязы жүнге ғана субсидия беріп келсе, биылдан бастап жартылай биязы жүнге де 100 теңгеден субсидия белгілеген. Ал мұндай қой тұқымдар елімізде Алматы, Жамбыл, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарында өсіріледі. Қой тұқымын сұрыптау жұмыстары еліміздің барлық өңірінде жүргізіліп жатыр. Бел ортасына келіп, енді қызған жаз мезгілі аптап ыстығымен бірге мұздай суық балмұздақпен тікелей байланысты. Сол себепті жақында балмұздақ өндірушілер дәстүрлі балмұздақ фестивалін өткізген болатын. Шараға барып қайтқан тілшіміз Құралай Бенова балмұздақтан дәм татып, бұл өнім жайлы біраз мағлұмат алып қайтыпты. Сәлем, Айгерім, мен балмұздай аталатын жыл сайындық балмұздақ фестивалінде. Биылғы мерекелік шараға 40-қа жуық отандық және шетелдік компаниялар қатысуда. Біздің назарымызды бірден қос қапталына қазғатар етіп түрлі шатырлар тігілген сая жол қызықтырды. Дәл осы аллеяның бойында барлық балмұздақ тауар өндірушілері жиналған. Фестивальді ұйымдастырушылардың айтуынша, бір күндік шараға 1000 килограмм, яғни 1 тонна балмұздақ әкелінген. Біз көптеген компаниялардың арасынан ең ерекше балмұздақ түрін өндірушілерді іздедік. Бүгінгі мерекеге алғаш рет қатысушы био балмұздақ дейміз. Бұл құрам жағынан ерекше, және де түрлі тағамдарға аллергиясы бар адамдарға тұтынуға болатын балмұздақ түрі. Био балмұздақ бізге әлі кеңінен таныла қойған жоқ. Бұл ерекше био балмұздақтың құрамына қанттың орнына қант алмастырушы фруктоза немесе глюкоза және ішек асқазан жолына пайдалы пребиотиктер мен лактобактериялар қосылады. Адамдар антибиотиктер алып жатады. Антибиотиктерден кейін адамның иммунитеті өте төмен болады. Сондықтан иммунитетті көтеруге және ішек құрылысын дұрыс жұмыс істеуіне біздің балмұздақтың пайдасы өте зор. Денсаулығыңыз бен дене сымбатыңызға көп мән бөлсеңіз, био балмұздақтың фитнес деп аталатын түріне назар аударыңыз. Дәмі кәдімгі балмұздақтан еш айырмашылығы жоқ. Тек әдепкі балмұздақтың құрамында 300 килокалория болса, мына балмұздақта небәрі 55 килокалория бар. Енді қасиеті бар болған соң тек қана аптека желілерінде сатылады, бірақ енді болашақта магазин жаңағы дүкендерге де қоюға неміз бар. Балмұздақтан өзге фестиваль аясында түрлі концерттер мен қызықты қойылымдар көрсетілді. Алматылықтар мен қала қонақтары жаздың ыстық күнінде бір салқындап мәз-майрам болып қалды. Ұйымдастырушыларына көп алғыс айтам. Осындай балаларды қуантып жасап жатқандарына. Түрлі ойындар болып жатыр, балдарды қызықтырып атыр. Өрмекші баланы көрдік жаңа, суретке түстік бәріміз. Осындай тәтті мерекелер сізге ұнайтын балмұздақ түрін тауып алуға, жаңа балмұздақ түрлерінің дәмін көруге, немесе жаңа бизнес әріптес табуға тамаша мүмкіндік. Сондықтан да балмұздай фестивалінің қонағы болуды ұмытпаңыздар. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро Қаржы ұлттық компаниясы. Фермер өркендесе, ел гүлденеді. Асарқау сіздерге азық түрік саласындағы ең дәмді әрі пайдалы ақпараттарды жеткізді деп үміттенеміз. Келесі аптада жағымды жаңалықтармен жүздескенше.